Армыз көрмен эфир диалем тынысы студияда Эльвира Тагайызы және әріптес Манвар Карбозов бүгін көретіндеріңіз. Батыс Ресейге қарсы қысымды күшейтіп жатыр. Қазақстан жанама санкциялардың зардабын тартуы мүмкін бе? Теріскейдегі көршіміз кибер қауіпсіздік үшін алаңдап отыр. Путин шетелден коммуникация құралдарын сатып алуға тыйым салды. Ердоған НАТО-ның құрамына Финляндия мен Швецияның қосылуына қарсы. Түріктер ымыраға келе ала ма? Қырғыздар Ауғанстаннан Орта Азияға төнетін қауіп артты деп дабыл қақты. Неден сақтануымыз керек? Өзбектер ата заңды өзгертуді қалайды. Түркімен болса, бәрін қатырып тастағанда әйелдермен алысып, олардың имиджіне бас қатырып жатыр. Осы және өзге де маңызды мәселелер туралы айтуға дайынбыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бірер күннен соң соғыстың басталғанына тура үш ай болады, Ресей әскері шабуылды үдетіп барады. Иә, Ресей әскері осы аптада Мариупольді толық бақылауына алды. Сергей Шойгу Путинге осындай есеп берді. Ендігі нысана Украинаның шығысындағы Луганск. Ресейдің қорғаныс министрінің айтуынша, олар Азовсталь зауытындағы Украина азаматтарының барлығын өздерінің бақылауына өткен қалаға жөнелткен. Кремль оларға қатысты халықаралық нормаларға сәйкес шешім қабылдаймыз деді. Дегенмен депутаттар Украин сарбаздарының үстінен қылмыстық іс қозғап соттау керек, енді бірі өлім жазасына кесіңдер деп кеңес берді. Ресейдің қорғаныс күштері Луганск және Донецктегі милиция бөлімімен бірлесе отырып Донбасс территориясын бақылауға алу жұмысын жалғастыруда. Луганскты да дәл солай толық қарамағымызға аламыз. Азовсталь бойынша айтар болсам, барлығы 177 бейбіт тұрғынды Украин ұлтшылдарынан азат еттік. Оның 85-і әйел, 47-сі бала. Бәріне медициналық, психологиялық көмек көрсеттік. Зауытта қалған ұлтшылдар тұтқын ретінде беріліп 1908 адам қаруын тапсырды. Жалпы әскери операция басталғалы 1 миллион 377 адамды Украина территориясынан қауіпсіз жерге көшірдік. Батыс әскери округына қысым күшейді. Ол жақта жыл соңына дейін 12 әскери бөлім құрамыз. Әнуар, Шойгудың жыл соңына дейін 12 әскери бөлім құрамыз дегеніне қарағанда, соғыс биыл аяқталмайтын сияқты, оны америкалықтар да болжап айтқан еді, негізсіз емес сияқты болып отыр. Иә, есіңізде болса, өткен хабарымызда бірқатар сарапшылардың пікірін осы мәселе жөнінде пікірлерін айтқан едік, яғни соғыс ұзаққа созылуы мүмкін деген. Мені қазір алаңдатып отырған басқа мәселе бұл Азовсталь зауытынан шығарылған Украин әскерилері. 74-го РБ руки подняли. Офицер есть. Осы аптада Мариупольдағы зауытта қалып қойған жаралы әскерилер қауіпсіз жерге шығарылды. Олардың арасында қатты жарақат алған 53 азамат бар. Барлығы 211 адам бостандыққа шықты. Бастапқыда украиндер ресейліктермен тұтын алмасамыз деп ойлаған. Алайда 5 автобусқа мініп, Ресей басып алған территорияға жеткізілген украиналықтардың ендігі тағдыры не болатыны белгісіз. Теріскейде көршілер оларды неоұлтшылдар, әскери қылмыскерлер деп таниды. Қазір бәрін жаппай тұрғызып қойып, тінтіп, тергеп жатқандар оларды тірі қалдыра ма? Бұл өте үлкен сұрақ. Щодо ситуации в Мариуполе. Украина әскері барлаушылары және келіссөзді жүргізуші топ, халықаралық Қызыл Крест және ұлттар ұйымы жұмысының нәтижесінде Мариупольде қалған азаматтарымыздың өмірін сақтап қаламыз деп сенемін. Олардың арасында ауыр жараланғандары да бар. Бізге батырларымыздың аман есен оралғаны керек. Я, украиндер батыр деп таныған азаматтардың аман есен елімен қауышқанын қалаймыз. Я, лайым солай болсын, бірақ қазір тараптардың ымыраға келуі не ғайбыл, сондықтан олар өзара тұтқын алмаса деуге әлі ерте шығар. Мүмкін Путиннің дәл қазір тұтқынға түскен әскерилерін ойлайтын мұршасы жоқ. Батыс қысымды күшейткен сайын мазасы қашқан ол бүгінде кибер қауіпсіздік үшін қатты алаңдап отыр. Сол үшін Мәскеудегі билік 2025 жылдан бастап басқа елдердің бағдарламалық қамтамасыз етуге арналған ақпараттық технологияларын пайдаланбау керек деген шешім қабылдады. Себебі Украинаға қарсы соғыс басталғалы Ресейдің аса маңызды стратегиялық нысандары мен ақпараттық құралдарына шетелдік мемлекеттің құрылымдары тарапынан жиі шабуыл жасалған. Количество кибератак на российскую информационную инфраструктуру
Кейінгі жылдары Ресейдің ақпараттық инфрақұрылымына қарсы кибер шабуыл көбейгенін білесіздер. Арнайы операция басталғалы тіпті күшейді. Сарапшылардың айтуынша, оны жалғыз хакерлер жасамайды. Олардың артында белгілі бір мемлекеттер тұр. Ең алдымен ақпарат құралдары мен қаржы институттары, порталдар, әлеуметтік инфрақұрылым желілері зардап шегеді. Сондықтан аса маңызды нысандардың ақпараттық қауіпсіздігін қамтамасыз етуге баса назар аударуымыз керек. Сол үшін Ресей шетелдік бағдарламамен қамтамасыз ету компьютерлік технология, телекоммуникациялық құрал-жабдықты пайдалануды шектеуі тиіс. 2025 жылдан бастап ақпаратты қорғау мақсатында шетелдік технологияны пайдалануға тыйым салынады. Эльвира, қалай ойлайсыз, Путин Трампқа ұқсап бара жатқан сияқты ма деп қоямын? Иә, кезінде сауда соғысы басталғанда да ақш президенті дәл осылай көсіліп Қытайдан ақпарат коммуникациялық технология сатып алуға тыйым салғаны есімізде. Иә, алдымен Huawei сынды компаниялардың қара тізімге іліккенін ұмытпаған боларсыздар. Теріскейдегі көршіміздің әйгілі Apple, Samsung секілді әлеуеті мықты технологиялық компанияларының жоқ екенін ескерсек, жағдай қиындайтын сияқты. Иә, оны өткен аптада Мәскеуде болған саммит кезінде анық байқаған сияқтымыз. Путинге Лукашенкодан өзге әріптестерінің ешқайсысы ерекше ықылас танытқан жоқ. ОДКБ әскерлері Украинада қақтығысқа қатыспайды. Дүйсенбі күні өткен ұйым саммитінің бас жаңалығы да осы шығар. Әскери одақтың хатшысы Станислав Зась бұл мәселе ешқашан көтерілгенде талқыланғанда емес деді. Осылайша Ресей ОДКБ-дан көмек сұрауы мүмкін деген алып қашпа әңгімелердің бәрін жоққа шығарды. Еске салайын, Қазақстан, Тәжікстан, Қырғызстан, Армения, Беларусь пен Ресей президенттері мамырдың 16-сы Мәскеуде кездесті. Бұл олардың соңғы 2,5 жылда алғаш рет бетпе-бет бас қосу және шыны керек жүздесу сәтті өтті деп айта алмаймыз. Керісінше 30 жылдық мерейтойға орайластырылған саммит ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымындағы бірліктің шатқаяқтап тұрғанын көрсеткен сияқты. Неге екен Саят Ермек ой елегінен өткізді. Саят, кеш жарық дейміз. Басшылар не деді? Ұйымның болашағы не болмақ? Кеш жарық. Кеш жарық. Дұрыс айтасың, Әнуар. Мерейтойлық саммит түптеп келгенде наразылық саммитіне айналды. Менің түсінгенім, ОДКБ екі лагерге бөлінген сияқты. Ресей, Беларусь бір жақта, Орта Азия елдері екінші жақта. Бұл енді менің субъективті пікірім, бұлай деуімен негізде жоқ емес сияқты. Егжей-тегжейі бірер сәттен соң. ОДКБ саммитін екі ауыз сөзбен былай сипаттауға болады. Путиннің әрекеттерін Лукашенкодан басқа бірде-бір одақтасы қолдамайды. Бұған мен ғана емес, New York Times газетіндегі әріптестерім де назар аударған. Батьканың бас қосудағы риторикасы әдеттегідей экспрессивті әрі қатал болды. Беларусь президенті ұйым ішінде ауыз біршіліктің жоқтығына шағынды. Яки бір одақта екен біз халықаралық аренада да бір-бірімізді қолдауымыз керек дейді. Осылайша Армения, Қазақстан, Қырғызстан мен Тәжікстан президенттеріне неге бейтарап отырсыңдар деп шүйлікті. Да, оказывается, давление жесткое. Сіздерге ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының мүшелеріне батыс қысым көрсетіп жатыр. Мұндай жағдайда бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, бір-бірімізді қолдауымыз керек қой. Елдеріміз саяси, экономикалық және әскери байланысты нығайтпаса, бізді ертең жоқ қылады бұлар. Жауларымыз біздің байланысымызды тұрақсыздандырып жатыр. Ал біз болсақ, бұған өзіміз ішінара көмектесудеміз. Егер біз бірден ауызбіршілік танытқанда, батыстың тозақ санкциялары болмас еді деп ойлаймын. Сонда Лукашенконың логикасына сенсек, бір одақта екенбіз деп, бір елдің екінші елге нақақтан нақақ шабуыл жасауын қос қолдап қолдауымыз керек пе еді? Неге біз өз еліміздің мүддесін екінші орынға қалдырып, алып көршімізді бәрінен жоғары қоюымыз керек? Лукашенко сөйтті, иә, бірақ біз Беларусь емеспіз. Айтпақшы, Путин таң қалдырды. Өз сөзінде ол арнайы операцияны ақтап әлек болды. Бұл тосын сый емес. Ал тосын сый болғаны Ресей президентінің Швеция мен Финляндияның НАТО-ға қосыламыз деген ниетіне қатысты позициясы. Неге бұл маңызды? Путин НАТО-ның шығысқа қарай кеңеюіне, көрші жатқан Украинаның оған мүше болуына үзілді-кесілді қарсы. Мұны жақсы білеміз. Арнайы операцияны бастауының бір себебі де осы еді. Енді тағы бір көршісі Финляндия НАТО-ның құшағына өтпек, осыдан кейін Путин қаһарына мініп, қатаң мәлімдеме жасайды деп күткен еді бәрі. Өйткені Финляндия мен Санкт-Петербург арасындағы ара қашықтық болар-болмас 200 шақырым. Сондықтан ол қатарға қосылса, НАТО Ресей шекарасына тақалат деген сөз.
Бірақ Путин әңгіме жоқ қосыла берсін дегенге келтірді. Яғни Ресей басшысы Солтүстік Атлантикалық альянстың кеңеюіне көніп, мойынсына бастаған сияқты. Қатаң позицияның жүгенін ақырында босатып жатырау шамасы. Что касается расширения. Финляндия мен Швецияның альянсыға қосылу мүмкіндігі туралы айтар болсам, құрметті әріптестер, сіздерді құлағдар етейін. Ресейдің бұл мемлекеттермен ешқандай проблемасы жоқ. Сондықтан бұл елдерді қосу арқылы НАТО-ның кеңеюі бізге тікелей қауіп төндірмейді. Бірақ бұл аумақтағы әскери инфрақұрылымның кеңеюі біздің реакциямызды тудыруы мүмкін. Бұл реакцияның қандай болары төнетін қауіп-қатер деңгейіне байланысты. Қысқасы, мүше болса болсын, бірақ НАТО бұл елдерде әскери базаларын қоятын болса, оңдырмаймыз дегенге келтірді Путин. Қош, Путин мен Лукашенконың Украина мәселесін сөз етуі Орта Азия елдері басшыларына жақпаған сияқты. Тоқаев пен Жапаров покер фейспен отырды, ал Тәжікстан президентінің іші пысып кеткен сияқты. Олар өз сөздерінде арнайы операция туралы ләммим демеді. Тоқаев Ауғанстан жақтан төніп тұрған қауіп пен халықаралық терроризмді сөз етсе, Пашинян ОДКБ елдері Әзірбайжанға қару сатып жатыр деп шүйлікті. Осыдан ақ альянс ішілік қатынастарға сызат түскенін аңғаруға болады. Алайда Украина мәселесінің жабық есік артында талқыланатыны айтылған еді. Енді не болмақ? Бұл саммиттен қандай ой түйеміз? Әдеттегідей сарапшымен талқылап көрейік. Бізбен байланыста Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің халықаралық қатынастар факультетінің деканы, қауымдастырылған профессор Думан Жекенов мырза. Бұл кісімен өткен аптада да сұхбаттасқан едік. Бүгін шақыруымыз тектен тек емес. Өткен бағдарламаны көрген болсаңыздар, ОДКБ саммитіне қатысты болжамдарды тілге тиек еттік. Бұл сол дискуссияның логикалық жалғасы десек болады. Думан мырза, армысыз, жалпы бірден сұрақтан бастайын, саммиттегі Путин мен Лукашенконың риторикасына қандай баға бересіз сіз? Ассалам алейкум, құрметті көрермен. Жалпы ұжымдық қауіпсіздік шартты ұйымы деп ресми қазақша атауын айта кетейік, ОДКБ деп қана емес. Біріншіден, бұл мерейтойлық саммит. Мерейтойлық саммит болғаннан кейін біз нақты түсінуіміз керек, біз Украина мен Ресейдің ортасындағы соғыс болмаған жағдайдың өзінде де бұл саммит міндетті түрде болатын еді. Себебі ұжымдық қауіпсіздікке байланысты келісім 92 жылы құрылса, ол 2002 жылдың 7 қазанында, жаңылыспасам, ұжымдық қауіпсіздік шартты ұйымының жарғысы бекітілген болатын. Сондықтан 20 жылға толып отырған ұжымдық қауіпсіздік шартты ұйымының мерейтойлық саммиті қалай болғанда да өтетін еді. Екіншіден, Ресей Федерациясының президенті Путин мен және Беларусияның президенті Лукашенконың пікірлеріне байланысты, олардың осындай сөздерді айтуға әрине негіздеме жоқ емес. Себебі Біріккен Ұлттар ұйымындағы Ресей Федерациясының белгілі бір позицияларына байланысты дауыс берген кезде, қолдап дауыс берген Ресей мен Беларусь өкілдері болса, қалыс қалған мемлекеттердің арасында осы бір ұйымның құрамына кіретін Армения, Қазақстан, Қырғызстан және Тәжікстан республикалар бар болатын. Сондықтан да бір шетінен Лукашенконың аузымен Ресей Федерациясының президентінің өкпе назын жеткізіп отырған болады деп айтсақ болады. Бірақ екінші нәрсені айта кету керек, біз бірден Арменияның президенті, Тәжікстанның президенті өздерінің арыз шағымдарында жеткізуге тырысты. Себебі естеріңізде болса, осы Украина дағдарысына дейін Әзірбайжан мен Арменияның ортасында қақтығыс кезінде де Ресей Федерациясының тарапынан Әзірбайжан тарапына қару-жарақтар сатылды деп өкпе назын айтты. Яғни одақтасының қарсыласына қару-жарағын сатқан фактысын алдыға тартқан болатын. Сондықтан әрине бұл өте нәзік тақырып. Неге Тоқаев, Рахмон мен Жапаров саммитте Украина мәселесін көтермеді? Неге өз позицияларын ашық білдірмеді сіздің ойыңызша? Біріншіден, өз позициясын ашық білдіру өте қиын. Бұл төрт мемлекет үшін жағдай екі ортада қысылтаяң жерде тұрмыз деп айтсақ болады. Жалпы ұжымдық қауіпсіздік шартты ұйымы керек па, керек емес па деген сұрақты да Қазақстандағы әлеуметтік желілерде көп қоятын адамдардың пікірлерін оқып отырмыз. Және кейбір пікірлерде ұжымдық қауіпсіздік шартты ұйымынан Қазақстан мүмкін болғанша жылдам уақытта шығу керек деген сияқты да пікірлер айтылады. Бірақ сарапшы ретінде ұзақ алыстан сараптап көрейікші, осы нәрсе ұжымдық қауіпсіздік шартты ұйымы керек па? Біріншіден, қаңтар оқиғасы кезінде қалай болғанда да ұжымдық қауіпсіздік шартты ұйымының Қазақстанға жаңағы бейбітшілік
құрылым ретінде кіргізілуі ол өзінің әсерін берді. Әрине, қаңтар оқиғасының жалпы қорытындысын әлі де шығарып жатармыз, ол біздің ішкі мәселеміз. Бірақ жалпы сырттай алған кезде ұжымдық қауіпсіздік шартты ұйымы өзінің тиімділігін көрсете білді. Шындығында да. Осыған дейін біз ұжымдық қауіпсіздік шартты ұйымы тек қана протоколда бар, бірақ практикалық жүзінде қолданысқа ие емес деген сияқты қарап келгенбіз. Бірақ пайдасы бар екендігін көрсетті. Екіншіден, қазір білетін болсаңыздар, Тәжікстанның Ауғанстанмен шекарасында таулы Бадахшан аймағында үлкен қақтығыстар болып жатыр. Террористік ұйымдар, әсіресе Джамат Ансарулах немесе Ислам мемлекеті деген сияқты террористік ұйымдар Тәжікстан территориясына шабуыл жасап жатыр. Бұл тұрғыдан алғанда қырғызстандық эксперттер мынандай пікір айтуда: ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымын Қазақстандағы формасын Тәжікстан пайдалануына болады деген сияқты. Яғни бұл төрт мемлекетке алып қарасаңыздар, жақсы, ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымынан шығып кете салдық деп есептейік. Бірақ мемлекеттің негізгі мақсаты ұлттық мүддені, мемлекеттің территориясын, экономикасын, мәдениетін, тілін сақтау болатын болса, оған өзінің күшті құрылымы керек. Мықты экономика керек, мықты әскер керек, мықты күш керек. Әне Қазақстанды жеке алатын болсақ, әлемде 9-шы орын алатын үлкен территорияны қорғап тұру оңай нәрсе емес. Және біздің әскери қуатымыз, керек десеңіз, Ресей мен Түркиямен емес, Өзбекстанмен де салыстыруға келмейді. Біз ол тұрғыдан да кемшіліктеріміз бар. Сол тұрғыдан алған кезде біз ОДКУ-дан бас тартқан жағдайда біздің одақтасымыз кім болады? Бізді тағы қауіпсіздігімізді кепілдік бере алатын қандай организациялар бар? Мәселен, НАТО ма? Қарастырып көрейік. НАТО-ға Швейцария мен Финляндияның жағы өтініш бергені естеріңізде, бірақ ол қазірше жаңа үлкен дискуссияның үстінде, Түркия қарсы болуына байланысты тағы кезек саммиттерге қалды. Яғни біздің НАТО-ға кіріп кету ықтималдығымыз мүлдем нөлге тең деп айтсаңыз болады. Немесе тағы басқа қандай әскери осындай ұйымдар бар Орталық Азияның қауіпсіздігін қадағалап бере алатын? Жақсы, Дұлан мырза, сөзіңізді бөлейін. Шынымен ОДКБ керек деп отырсыз сіз. Бірақ жақсы альянс мықты болу үшін ел басшыларының арасындағы қарым-қатынасы жақсы болу керек. Осы жерде әлеуметтік желіде саммиттегі басшылардың суреті қызу талқыланып жатыр. Режиссерлардан бұл фотоны экранға шығаруды өтінем. Міне, көріп тұрсыз, өзіңіз де Ресей, Беларусь, Армения президенттерімен ұйым хатшысы бір жақта, ал Орта Азия елдерінің басшылары бір жақта тұр. Және ортада тұрған Путин мен Тоқаевтың арасы алшақ, арасында тағы бір адам сыйып кетеді. Саясаттанушылар бұдан бір астар іздеп жатыр. Сіз қандай баға бересіз бұл суретке? Жалпы, біріншіден саясаттанушылардың барлығының астар іздеп жатқанына өз басым жеке сенбеймін. Себебі қандай сарап жасаған жағдайда да ғылыми негізге немесе құжат негізінде негізделген анық. Біріншіден, бірінші нұсқасын айталық, сурет орналасу жағынан ол дипломатиялық протоколға сәйкес орналасқан. Бұл жерден саяси астар іздеп, жаңағы Орта Азиялық үш мемлекетті бөліп орналастырып қойды деп қарастыруға болмайды. Ол протоколға негізделген нәрсе, ол туларда бәрі соның реттік сәйкесінше ретімен тұр. Ал Ресей Федерациясының президенті мен біздің президентіміздің ортасындағы алшақтық мәселесінен саяси астар іздеуге де ерте, себебі бұл бірінші нұсқасы сәйкестік болуы мүмкін. Екінші нұсқасы, әрине, біздің президентіміз осы арқылы жаңағы қоғамдық, әлемдік саяси сарапшыларға немесе әлем басқа басшыларына екі ұдай ой қалдыру үшін істеуде мүмкін. Шағын месседж болуы мүмкін бе? Месседж болуы мүмкін, бірақ бұл жерден саяси, ғылыми немесе бір негіздемелік астар іздеу артық деп есептеймін. Бұл жай ғана сурет менің пікірімше. Енді ОДКБ-ның ендігі тағдыры не болмақ? Ауыз біршілігі жоқ одақтың болашағы бұлыңғыр деп жатқандар да бар. Болашақта ұйым НАТО сияқты қуатты альянсқа айналуы, жаңа елдерді қосуы құрамына мүмкін бе, әлде ыдырауы мүмкін бе? Қай сценарий сіздің ойыңызша ықтимал? Біріншіден, осы жерде нақты бірнеше пікірді айта кетейік. Ресей Федерациясының өкілдері ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымы болашақта үлкен ұйым деңгейіне көтеріледі. Және бұған ұсыныс білдіріп жатқан қосымша мемлекеттер бар деп атап өтті. Және 18-19 мамыр күндері ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымы мен Шанхай ынтымақтастық ұйымының төрағалары бір-бірімен кездесті. Және осындай сарапшылардың, Орта Азиялық сарапшылардың ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымының болашағына байланысты пікірлер бар. Бір-бірінің ортасында бірлік жоқ деп қана қарамай, ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымын жаңа деңгейде және форматын сәл өзгертіп, бітімгершілік жаңағы миссиясының саласында дүниежүзінің кез келген нүктесінде пайдалануға болады деген жаңа келбет беруге тырысады. Яғни біз бұны өте жақсы түсіну керекпіз. Бас тарта алмаймыз, анық.
Дәл бүгін ертең бас тарта салуға болатын дүние емес. Өйткені бізге де көмектесті, Тәжікстанға да көмектесу мүмкін. Орта Азияға сырттан келетін қауіп көп. Ауғанстан тарапы біздің президентіміз ескерткенде Ауғанстан тарапына кіріп келетін, әнеміне кіріп келетін қауіптер бар екені анық. Жеке оны мемлекет қорғай алмайды. Оны осындай ұйымдар қорғау керек. Сондықтан бұл қазір керек. Ал даму үшін NATO мен сәйкес болып кетеді дегенге мен сенбеймін. Ол ондай біздің жалпы әлгі қалжың болса да айтатын сөз бар ғой. Әнді ақшасы бар адам тапсырып береді деп. Сондықтан NATO-ның мысалға әлеуетінің жоғары болуы ол Еуропалық мемлекеттер мен Америка сияқты құрамдағы мемлекеттердің экономикалық қуаты көп және олардың әскери қаржыландыруға бөлетін ақшасы да көп. Біздің ОДКБ-ның мемлекеттерінің ортасындағы экономикалық әлеует онымен салыстырғанда төмен және біздің жаңағы әскери салаға бөлетін қаржымыз да олармен салыстыруға келмейді. Сондықтан жақын арада ОДКБ-мен сәйкес келетін, NATO-мен сәйкес келетін ұйым болады деген ол әзірше абсурд. Тәжікстанның көмек сұрауы ықтималдығы қанша? Осы сұрақ қызықтырып тұр мені дәл қазір. Тәжікстанның көмек сұрауы ықтималдығы бар. Қырғыздық эксперттер осы туралы айтып жатыр. Көмек сұрауына болады. Себебі егер жаңағы Таулы Бадахшан аймағында болып жатқан қақтығыс немесе Джамат Ансурулла немесе Ислам мемлекеті сияқты террористік ұйымдар Тәжікстанның территориясына немесе мемлекеттік құрылымына қауіп төндіреді деген риториканы рәсімдей алған жағдайда ресми Тәжікстан өкілдігі онда Қазақстанның сценарийіндегі бітімгершілік саласы ретінде сұрауға мүмкіншіліктері әрине бар. Және менің ойымша дәл осы кезде назарды осы жаққа аударып Украина мен Ресей қақтығысына араласып кеткеннен көрі Тәжікстанның қақтығысын реттеп беруге пайдаланатын болса ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымын ол тамаша саяси дипломатиялық қадамда болатын еді. Бір шетінен көршілерімізге де көмектесетін едік. Думан мырза, байланыстан ажырамаңыз. Сізге тағы бір сұрағым бар, соңғы сұрақ, бірақ алдымен мына ақпаратпен бөлісе кетейін. Қазақстанда жеке сәйкестендіру нөмірін, яғни ИИН алатын ресейліктердің саны бірден 10 есеге көбейіп кеткен. Қазір бұл мәселе қызыл талқыланып, қоғамдық резонанс тудырып жатыр. Ішкі істер министрлігінің 17 мамырдағы дерегіне сенсек, Украинадағы соғыс басталғалы 35 мың ресей азаматы Қазақстанда жеке сәйкестендіру нөмірін алған. Ал украиналықтардың саны 600-ден сәл асады. Алматыға әдейі келіп, ИИН рәсімдегендердің арасында Ресейдің танымал әншісі Лев Лещенко да бар. Әртістің алматылық халыққа қызмет көрсету орталығындағы суреттері желіде желдей тарады. Қош, неге ресейліктер қазақстандық жеке сәйкестендіру нөміріне құда түсіп жатыр? Бәрі қарапайым. Қазақстандық банктен шот ашып, карточка алып, Ресейде тыйым салынған қаржылық операцияларды жүргізу үшін халық арасында мұны карточкалық тур деп атап кеткен. Қоғам белсендісі Мұрат Әбенов бұл тенденцияның қауіпі жайлы бүйдеді. Тыңдайық. Осылайша олар батыстың санкциясын Қазақстан арқылы айналып өтуге тырысуда. Бұл бүкіл ел үшін қауіп төндіреді. Өйткені батыс елдерінің мигранттар мен қар жағын бақылап отырғаны құпия емес. Алайда ішкі істер министрлігі алаңдауға негіз жоқ дейді, яки Қазақстанда ИИН алу елдің азаматы болу дегенді білдірмейді. Жеке сәйкестендіру нөмірін жұмыс істеуге, шот ашуға, мүлік сатып алуға келген шетел азаматтарына еш кедергісіз беріледі екен. Бірақ Мұрат Әбеновпен бұл жерде менің ойымша келіспеске болмас. Ресей өзінің агрессиясы үшін халықаралық изоляцияға ұшыраған шақта ертең батыс бізге көршіңе көмектесіп жатсың деп жанама санкция салса қайтеміз? Билік басындағылар осыны ойлауы тиіс деп санайын. Одан қалды ресейліктер қазақстандық банктен жаппай шот ашып жатса, мұның бізге келіп кетері шамалы. Салықтық түсімдер жоқтың қасы, ал жеке сәйкестендіру нөмірін алғандардың бәрі ақшасын Қазақстанда жұмсайды деп ойлау ақымақтық меніңше. Картасын алып елдеріне қайқайып жатыр. Аударымдардан комиссия ұстайтын банктер ғана екі ортада табысқа кенеледі. Сондықтан опық жемей тұрғанда жауаптылардан батыл әрекет күтеміз. Думан мырза, батыс бізге жанама санкция салу мүмкін ғой. Онда мұның салдары қандай болмақ, егер қазір біз ИИН-дарды осылай оңды-солды бере беретін болсақ? Сіздің пікіріңізше? Жалпы пікірге байланысты екі түрлі жауап айту керек. Жалпы қауіп жоқ емес. Өйткені жаңағы миграциялық ағымның болғандығынан жанама қауіптердің жалпы санкциядан бұрын мемлекеттің ішіндегі ұлттық қауіпсіздікке байланысты да қауіптердің бар екендігі рас. Бірақ екінші жағынан дұрыстап ойланып қарайтын болсақ, бұл жағы Африкадан немесе Азиядан Еуропаға барып жатқан жағы кедей ғана миграциялық толқын емес. Бұл Ресейден Қазақстаннан жағы жеке
номерлерді сәйкестендіру номерлерін алып жатқандар әлі оқаты өте жоғары адамдар және өздерінің болашақтарын көбінесе өзінің мемлекетімен байланыстырады. Яғни тұрақтап қалу мүмкіншілігі өте төмен. Себебі жай адам жеке басқа мемлекеттің территориясынан барып ЖСН ала алмайды және оған оншалықты мақсат керек емес, егер адам кедей болатын болса. Бай болғандықтан да және қуатты болғандықтан да басқа мемлекеттің территориясына барып осындай жаңағы карталық тур жасауы мүмкін. Бірақ оның осы карталық тур жасауы қаншалықты қауіпті дегенді экономистер жаңағы өздерінің сараптамалық негізін беру керек. Бірақ жанама пайдасы да болуы мүмкін. Өйткені Қазақстанға бәрібір кіреді, Қазақстаннан бәрібір шығады. Біздің банктерімізге болса да банк операцияларын жасайды және комиссиялар төлейді және бай ауқатты адам Қазақстанның жаңағы ішінде оның ішкі миграциясының белгілі бір әсерін тигізеді. Бірақ қауіп жоқ деген сөз емес. Иә, қауіп бар. Тарих екінші. Кешірім өтінемін. Тарихта жағдайлар болды ғой. Үлкен геосаясатта, үлкен саясатта мысалы үшінші елге жанама санкция салған жағдайлар болды. Бұл мұндай санкциялар да батыстың салуы ықтималдығы қандай деген сұрақ туындайды да, олар ертең бізге айтуы мүмкін ғой, Ресейге көмектесіп жатсыңдар, мә, сендерге де санкция деп. Жалпы, иә, санкция салу мәселесіне байланысты санкция салу оңай дүние емес. Жалпы Қазақстанның позициясы бір жетінен жақсы, Европаны салыстыратын болсаңыз, жалпы санкция салуға ол батыс әлемі ғой. Егер Ресей жаңағы энергия ресурстарынан бас тартқан жағдайда араб әлемінің энергия ресурстарын пайдалану керек. Бірақ араб әлемінің энергия ресурстары ол азиялық мемлекеттермен және ар жағындағы африкалық мемлекеттерге уәде беріп қойғандықтан барлық ресурсты Еуропаға бұрып бере алмайды. Сондықтан екінші жағынан олар Қазақстанның энергия ресурсына бір жетінен мүдделі. Сондықтан Қазақстанға бірден және бұл Еуропаның деңгейімен салыстырғанда ЖСН алып ашу үлкен мәселе емес. Сондықтан ЖСН аша қойды екен деп Қазақстанға санкция жариялау ықтималдығы төмен. Көп-көп рахмет сұхбатыңыз үшін. Аман болыңыз. Еске салайын, бізбен байланыста болған Қазақ ұлттық университетінің халықаралық қатынастар факультетінің деканы, қауымдастырылған профессор Думан Жекенов. Ал мен жалғастырайын, бірқатар әлем елдері Ресей тас талқанын шығарған Украина қалаларын қайта тұрғызуға көмектеспекші. Бір қызығы, батыстың Ресейге салған санкцияларын қолдамайтын Сербия президенті Александр Вучич шаһарларды қалыпқа келтіруде қол ұшын созатынын мәлімдеді. Сербиядан бөлек Дания, Ұлыбритания, Швеция, Эстония, Жапония, Италия, Латвия мен Литва Украина қалаларын қайта жандандыруға қолғабыс етуге келісті. Украина бұл көмекті қабылдайды, бірақ Ресей келтірген залалы мен шығынын өзі өтесін деп талап қойып отыр. Нақтырақ айтсақ, Украина Ресей орталық банкінің шетелде бұғатталған активтерін тәркілеп, бізге беріңдер деп бұйымтай айтқан еді. Бірақ бұл қаншалықты мүмкін деген сұрақ туындайды. Халықаралық валюта қоры мұны қарастырып жатыр. Егер оң шешім қабылданған жағдайда Украина Ресей есебінен өз қалаларын қайта қалпына келтіре алады. Ал Ресей билігіне бәрібір сияқты, ол өз әлемінде жүр. Мен айды аспаннан шығарған тағы бір Дума депутаты Михаил Шеремет жайлы айтып тұрмын дәл қазір. Ол кеңес одағының жалауын Ресейдің мемлекеттік туы етуді ұсынды. Пікірінше, триколорға қарағанда мына қып-қызыл байрақ Ресейдің ұлы қайсар мемлекет екенін көрсетеді екен. Әрі батысқа қорқыныш ұялататын символ деп санайды. Әдетте мұндай сандырақты ЛДПР немесе коммунистік партия депутаттары айтатын, енді единороссттар да қатарға қосыла бастаған сияқты. Иә, жаңағы Шеремет мырза Единая Россияның Қырымнан сайланған депутаты. Комбо деп осынайды. Осы орайда мынадай ой келді маған, жасыратыны жоқ, ресейліктер ғана емес, қазақстандықтардың арасында да кеңес одағын сағынып жүргендер бар. Әсіресе аға буын өкілдері совет үкіметі кезінде бәрі жақсы болғанын еске алып, майын тамызып айтып жатады. Әріптестер, сіздер де естіген боларсыздар, ал мен тәуелсіз елде туғасын ба, өткенге қайта оралуға деген бұл құлшынысты аса түсіне қоймаймын. Мәскеуге жалтақтап ақ дегенін алғыс, қара дегенін қарғыс деп күн көрді, аңдап сөйледі. Орталықтағы басшылар күнде деликатес жеп жатқанда қараша жұрт нанды талонмен алды. Ойласам кәдімгідей денем тітіркенеді. Иә, бұл тарих және тарих ретінде қалсын, керісінше болашаққа ұмтылу керек сияқты. Ал тудың мәселесін көрші ел енді өзі шеше жатар. Әріптестер, менің айтарым осы. Көп рахмет, Саят, әдеттегідей қызықты ақпарыңа. Расында егемендіктен асқан бақыт жоқ шығар деп ойлаймын.
Рахмет, Саят. Мен де ес білгелі егемен елдің өкілі болып өстім. Сондықтан тарих дөңгелегінің кері айналғанын қаламаймын. Әрине, ата-бабадан аманат болып қалған еліміз, жеріміз аман болса екен дейміз. Алмағайып заманда жан-жақтан анталағандар да аз емес. Иә, әлем тыныш емес. Хабарымыз жалғастырайық. Осы аптада Ердоған жаһан назарын өзіне аударды. Анкарадағы билік НАТО-ға ену үшін өтініш берген Швеция мен Финляндияны альянс құрамынан көргім келмейді деп мәлімдеме жасады. Себебі ол аталған екі мемлекет түріктер лаңкес деп санайтын күрттердің жұмысшы партиясының содырларын және 2016 жылы мемлекеттік төңкеріс жасамақ болған Гюленнің жақтастарын қолдап бар жағдайын жасап отыр деп санайды. Сондықтан аталған екі мемлекетті өздері мүшесі болып саналатын НАТО-ның құрамына кіргенін қаламайды. Дегенмен альянсқа өтінім бермес бұрын бізге лаңкестерді ұстап беріңдер деген Ердоған келіссөз жүргізуге қарсы емес. Yarın aynı şekilde Бұл мәселені жан-жақты барлық тараппен байланыс орната отырып талқылаймыз. Біздің қолымызда террористік ұйымдарға қатысты түрлі құжат бар. Бәрін біліп отырып оларды қолдай алмаймыз. Және олардың НАТО-ға мүше болғанын қаламаймыз. Себебі бұл ұйым қауіпсіздік альянсы болып саналады. Ердоғанның ұстанымы белгілі. Ал Қырғызстан президенті Ауғанстанның Орта Азияға төндіретін қаупы артты. Сақ болуымыз керек деп ОДКБ-ға мүше елдерге ескерту жасады Елвира. Иә, конституцияға реформа керек. Өзбекстан ата заңды өзгертуді қалап отыр. Тағы да бір қызықты мәлімет. Қырғыз шенеуніктері Қытайға есек сатумен әлек. Түркімендер болса әйелдерге тыйымдарын күшейтіп жаңа дресс-код енгізіп жатыр. Түрк әлеміндегі соңғы жаңалықтарды дәл қазір айтамыз. Ал сіздер экран алдына жақсылап жайғасыңыздар. Ердоған ашулы. Түркия президенті Финляндия мен Швецияның НАТО-ға қосылуына қарсы. Одақтастардың көбеюіне керісінше қуану керек еттеріс. Әсте олай емес. Түрік көшбасшысы өліп тірілсемде осы екі мемлекетті солтүстік альянстың құрамына алмаудың амалын жасаймын дейді. Себеп мынада. Пазартесі күні Швеция мен Финляндия делегациялары Түркияға келмек шекен. Не үшін, не мақсатта, әлде бізді көндіру үшін келе жатыр ма? Әуре боп Түркияға келмей ақ қойыңдар. Бізге санкция салып террористерді жақтап отырғандарды дос санамаймыз. НАТО-ға мүше болғанын да қаламаймыз. Шорт кесіп одақтастарын шалқасынан сүрген Ердоған террорист деп күрд жұмысшы партиясының лаңкестерін 2016 жылы Түркияда мемлекеттік төңкеріс жасамақ болған Фетхулла Гюлен жақтастарын айтты. Бұл кездесулеріңізде шығар. Сұмдық шерулер болып, елдің астан-кестеңі шыға жаздаған. Сонда түріктер екіге бөлінген еді. Бірі Ердоғанды, ал бірі Гюленді қолдайтындар. Көшбасшыларын жақтаймыз деп танктың астына жатқандарды да жақсы білеміз. Жалпы Ердоғанның билікке келуіне Фетхуллах Гюленнің көп еңбегі сіңді. Оны жоққа шығара алмаймыз. Ал қазір ата жауына айналған. Ердоғанның мазасын қашырған мәселе де осы көрермен. Негізі Ердоғанның мазасын қашырған мәселеде осы көрермен. Негізі НАТО құрамы Финляндия, Швециямен толықса, альянстың Балтық теңіз жағындағы әуселесі күшейіп территорияға формалды түрде үстемдік жүргізуі де арта түседі. Одақтың әр қадамын майшаммен қарап отырған теріскейдегі көршіге Ердоғанның бұл позициясы ұнаған шығар деп қоямын. Айтпақшы, аптада Путин мен Ердоған кездеседі деген ақпарат тараған еді. Бірақ Путиннің баспасөз хатшысы Песков әзірге мұндай жоспар жоқтығын айтты. Жалпы Реджеп Мырза альянс мүшелерін құрметтеймін, бірақ ұлт қауіпсіздігі бірінші орында. Сондықтан барлығына бірдей иә деп айта алмаймыз. Және НАТО-ға мүше елдер Анкараның осы шешімін қолдауы тиіс деген де ескертті. Түркия іс жүзінде НАТО миссиясына ең көп үлес қосатын елдердің қатарына кіреді. Алайда бұл кез келген бастамамен сөзсіз келісетінімізді білдірмейді. Лаңкестерді Анкараға берместен НАТО-ға кіру мәселесін көтеруді қалай түсінуге болады? Ердоғанның бұл мәселеге қатысты неге мұндай позиция таңдағаны түсінікті болған шығар. Бұл да бір шиеленістің шетін шығаратын сөзсіз және аталған мәселені жылы жауап қоймайды ау Түркия тарапы.
Байқайсыздар ма, Анкара екі түрлі ойын ойнап келеді. Ресей, Украина арасындағы соғыста Украинаға әскери дрондар берсе, батыс елдер тарапынан Кремльге салынған санкцияларды қолдамаймыз деді. Әлемде бейбітшілік болу керек деп күрттерді бомбылады. Көп векторлы саясат деген сөз тіркесін сәнге айналдырып алды. Анығында әр ел өз пайдасын ойлайды. Қате деп те айта алмайсың. Өзгені емес, әуелі өзің жарылқауда орынды ғой. Ya есепке жүйрік Ердоған ұстағанын жібермейді енді. Түркия жер орта теңізінің шығыс тарапындағы газды Еуропаға тасымалдауға дайын отыр. Осылайша бұл ел Ресейдің орын алмастыру үшін белін бекем буған. Ердоғанның баспасөз хатшысы Ибрагим Калын Рейтер агенттігіне осылай деп сұхбат берді. Анкарадағы билік теріскейдегі көршімізге санкция жариялап, оның энергия ресурстарынан бас тартқан кәрі құрлықтағы мемлекеттерге осылай көмек көрсеткісі келеді. Түріктер Джейхан газ құбыры арқылы көгілдір отынды Еуропаның ірі қалаларына жеткізуге мүмкіндігі бар екен мәлімдеді. Бірақ Путинде қара жаяу емес екенін жақсы білесіздер. Кім не десе де Еуропа елдері Ресей шикізатынан бірден бір жола бас тарта алмайды. Себебі олар импортқа тәуелді деп астын сызып тұрып айтты. Все новые и новые санкции на нефтегазовых рынках. Бүгінде амбициясын көрсету үшін саяси себеп іздеп, мұнай және газ нарығына қайта-қайта санкция салып жатқан батыс елдерінің кесірінен күл әлемде инфляция шарықтап барады. Олар өз кінәсін мойындаудың орнына бізді айыптайды. Сөйте тұра Ресей энергия ресурстарынан бір жола бас тарта алмайды. Оған әлі көп уақыт керек. Бізде енді бұрынғыдай бизнес жүргізе алмаймыз. Барлық өзгерді. Олар тағы да қысымды күшейтпей тұрғанда өз ұпайымызды түгендейтін шешімді күні бұрын қабылдап, жедел әрекет етуіміз керек. Ресей әлемдегі ең ірі газ экспорттаушы ел. ОПЕК-тің есебінше іргелі жатқан мемлекет жыл сайын 200 миллиард текше метр көгілдір отын сатады. Бұл әлемдік экспорттың 16%. Әзірбайжанда бұл саудада өз ұпайын түгендеп қалғысы келеді. Кәрі құрлықтағы кей елдерге газын сатпақшы. Бұрынғы мөлшерлерін ұлғайтып та жатыр. Мақсаты Еуропаға жыл сайын 20 миллиард текше метр газ сату. Қалай боларын әзірге дөп басып айту қиын, сауда саттық енді басталады. Әзірбайжанда айта отырып Қарабақ мәселесін айналып өте алмаймыз. Литва президентімен Бакуде кездескен Әлиев мәселенің нүктесін қоятын кез келді деп айтты. Біз Армениямен бейбіт келісімге келу үшін құжатқа қол қоюға дайынбыз. Арадағы қарым-қатынасты түзеп, тарихта жау емес, дос болып танылғымыз келеді. Осыдан кейін Әлиевтің айтқанына Пашинян көніп отыр деген армян халқы тағы шеруге шықпаса игі. Қызуғанды халық Түркия мен Әзірбайжанға қарсы аттандауға дайын отыр. Туларында талай өртеген. Олар тілімде жерімізде бермейміз дейді. Бірақ жоғары деңгейде келісімдер аяқталуға жақын. Осы орайда Таулы Қарабақтың тарихын, ондағы шиеленістің неден басталғанын бір қарап көріңіздерші көрермен. Бұл тұста кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс екеніне қатысты пікір қалдырсаңыздар да болады. Соғыс деген сұмпайы елді шаршататыны сөзсіз, бірақ кейбірін байытып жатыр. Біреуге мал қайғы, біреуге жан қайғы. Аптада Біріккен Ұлттар Ұйымы өкілдер Ресей, Украина арасындағы соғыстың кесірінен Қырғызстандағы кедейлер саны көбейеді деп болжам жасады. Ұйымның кедейшілік және адам құқығы бойынша басшысы Оливье де Шуттер 2020 жылы Қырғызстан халқының 1/4 бөлігі, бұл шамамен 1 700 000 адам, күн көрісі қиын болғанын айтты. Бірақ мұндай мәлімет жарияланғаннан кейін көптеген қырғыз ағайындардың өздері комментарийлерде жағдайымыз жақсы, Құдайға шүкір жау шаптырмаңыз деп жазған. Лайым солай болсын дейміз бауырлас елдерде. Бірақ мына қызықты қараңызшы. Білдей бір министрлер кабинет төрағасы бірінші орынбасарының кеңесшісі Қытайға есек сатып ұсталды. Бұған не дейсіз? Кәсіпкерге есек сату үшін құжат әперем деп одан 70 000 доллар ақша алған. Бұл сонда не болғаны? Кедейлікпен қоштасудың амалы ма? Мүмкін аш көздік шығар. Мұндай дертпен ауыратын науқастар бізде де жетіп артылады және оның емін әл таба алмай жүргенімізді жақсы білесіздер. Хош, елдің ақшасын санап, бай мен кедейдің аражігін ажыратып жүргенде Қырғыз президенті Садыр Жапаров басқа проблемаға назар аударды. Ол Мәскеуде өткен ОДКБ саммитінде Ауғанстан провинцияларындағы жағдай Орталық Азияға өте үлкен қауіп төндіріп тұр деді.
Ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымына мүше елдердің ішкі істеріне сырттан араласқысы келетіндер көбейді. Ауғанстанның радикалды топтары ұйымның оңтүстігінде орналасқан елдерге қауіп төндіріп тұр. Ал олардың демеушілері Орталық Азияға жоспар құрып отырғандарын білеміз. Бұл сөздің саяси астары бар ма? Ауғанстаннан қауіп төніп тұрғаны рас па? Сіз не дейсіз көрермен? Пікір қалдырыңыз, ал біз әрмен қарай жалғастырамыз. Ауғанстан мен Тәжікстан шекаралас аймағында Таулы Бадахшан елді мекенінде наразылық акциясы өтті. Түрлі деректер бойынша 10 шақты азамат мерт болған, тағы 10-нан астам жараланып, 70-ке жуығы қамауға алынған. Бәлкім қырғыз президенті осы мәселені меңзеген шығар. Таулы Бадахшан бұл автономды облыс, орталығы Харок қаласы, жергілікті халық пен билік арасындағы сәлем түзу емес. Хронологияға қысқаша тоқталайын, 14 мамырда Харокта мыңға жуық адам жиналған митинг өтті. Наразылық білдірушілер облыс басшысы Әлішер Мирзоннаботтың және Харок қаласының мэрі Ризо Назарзоттың отставкаға кетуін, сондай-ақ Хароктағы барлық тосқауылдарды алып тастауды және Қарашадағы наразылық кезінде ұсталғандардың бәрін босатуды талап етті. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше, 17 мамырда қоғамдық саяси жағдайды тұрақсыздандыру мақсатында ұйымдасқан қылмыстық топтың мүшелері Рушан ауданында Душанбе Кульма халықаралық жолының учаскесін жауып тастаған. Ведомство қылмыскерлер конституцияға қарсы әрекет етті, шетелдік күштерді жалдап, террористік шабуылдар мен арандатуларға тартты. Сондай-ақ олар халықаралық террористік ұйымдардан қаржыландырылып, қару-жарақ пен оқ дәрілерді алады деп мәлімдеді. Айта кету керек, мұндағы шиеленіс сонау 90-шы жылдардан басталған. Бір елде билік пен бұқара мәмілеге келе алмай жатқанда біреулері халықпен дені дұрыс ымыра жасағысы келеді. Референдум, реформа деген сөздерді жиі еститін болдық. Өзбекстанда да дәл осы мәселе ағайын. Шекаралас елдің депутаттары қолға конституцияны алып, нақты нені өзгерту керек екенін айтыңдар деп жар салып жүр. Елдегі заң шығарушы палата вице-спикердің сөзіне назар аударсақ. Біз ашық мемлекеттің азаматтарымыз, біз еліміздің тағдырын шешеміз. Әртүрлі деструктивті түсіндірмелерден бас тартып, конституцияны қолға алып, оны егжей-тегжейлі оқып шығыңыз. Қандай пункті өзгерту керек және неге? Ұсынысты негіздеңіз және бізге жіберіңіз. Өзбекстан бірегей, біз оны дамыту үшін бірігіп жұмыс істеуіміз керек. Осы жылдың 8-ші желтоқсанда, яғни Өзбекстандағы конституцияның 30 жылдығына орай, бұған дейін президент ұсынған 9 өзгеріс енгізіледі. Осылайша қазіргі билік жаңа Өзбекстанды құрамыз дейді. Тура біздегі секілді. Халықтың пікірін сұрағанмен ол ескеріліп, ел сұраған өзгеріс бола қоя ма? Қалай ойлайсыз? Мысалы, ақштың Өзбекстандағы елшісі Дэниел Розенблюм, Өзбекстан қарқынды дамып келеді, аяқ алысы өте күшті, бірақ соңғы уақытта біз ескі күндерді бейнелейтін жағдайларды көріп отырмыз дейді. Атқарылған жұмыстарға қарамастан Өзбекстанда соңғы уақытта біз ескі күндерді көрсететін жағдайларды көріп отырмыз. Мен бірнеше алаңдатарлық мысалдар келтіргім келеді. Адамдарды экстремистік материалдар үшін қамауға алу, шағын діни ұйымдарды тексеруге кедергі жасау. Әсіресе облыстар мен аудандарда ішкі істер органдарының қызметкерлері ерлердің сақалын мәжбүрлеп қыратын жағдайлар және тағы басқалары болып жатыр. Өзгерген Өзбекстанды көреміз бе? Оны уақыт көрсетеді. Демократия, бостандық, адам құқығы, Түркменстан. Бір сөйлемде бұл сөздерді кездестіру қиын шығар. Өткен аптада ел билігі әйелдерді қатаң бақылауға алып, оларға түрлі тыйымдар салған еді. Сол жұмыстарды тіпті күшейтіп жатыр. Бұдан былай әйелдерге косметика қолдануға, шаш бояуға, көлік айдауға, оның алдын орнына отыруға, денеге жабысқан, тырысқан көйлек киюге, кірпік пен тырнақты бояуға болмайды. Татуаж бен косметикалық оталарды мүлдем айтпаса да болатын шығар. Айыппұл былай тұрсын, қажет деп тапса, түрмеге де жауады. Ол аз десеңіз, енді Түркменстан ауруханаларында пациенттер дәстүрлі түркмен киімдерінің жоғалған нұсқасын еске түсіретін кең тігілген киіммен жүруі керек. Талап әйелдерге де, ерлерге де қатысты. Қыз келіншектер кең көйлек киіп, бастарына орамал тағу міндетті, бірақ көйлектің жағасында дәстүрлі кесте болмауы тиіс. Ер науқастардан ақ футболка мен қара түсті кең түркмен шалбарын кию талап етіледі. Енді бұл ауруханалардың жаңа формасы, оны пациенттер өздерімен бірге алып жүруі керек.
Дәстүрді дәріптеу дұрыс, қыздардың тәрбиесіне де мән берген жөн. Бәз біреулер бұл не сұмдық деп айтатын шығар. Десе де әркімнің өз шындығы бар. Пікірлеріңіз біз үшін маңызды. Түрк әлеміне қатысты айтарым осы ағайын. Рахмет Әнуар, Бейжіңде санитарлық шектеу күшейді. Қытайлар көзге көрінбейтін жолмен алысып әлек. Қоғамдық қызметкерлер халыққа керек жарақты таратып жүр. Себебі сауда орындарының барлығы жабық. Халық үйде отырып жұмыс істеуде. Қалада 50 адамнан коронавирус анықталған. Ешқайсында аурудың белгісі жоқ. Қазір дәрігерлер тұрғындарды жаппай тестілеуден өткізіп, індеттің таралуының алдын алуда. 25 миллион халқы бар Шанхай қайтадан санитарлық талапты күшейтуі мүмкін. Себебі коронавирусқа қарсы вакцинаның 3 дозасын алған адамдардан да ауру анықталған. Осыған бұл қаладан күн сайын 82-88 адам тіркеуге алынған. Ал америкалық дәрігерлер жасы 5-11 аралығындағы балалар арасында 5 ай салып коронавирусқа қарсы вакцинаның 2 дозасын салдыру керек деп жатыр. Бұл жақта Pfizer-дің 3-ші дозасын алған балалар да бар. 2 мәрте егілгендер қатары әзірге 29%-дан аспайды. Жасы 5-ке толмағандарға арналған вакцина әлі қолданысқа шыққан жоқ. Енді әлемде болған төтенше жағдайлар туралы аз кем ақпарат ұсынсақ. Украинаның төтенше жағдайлар қызметі Ресей әуе күштерінің Харьков облысындағы Лазовая қаласындағы мәдени орталық ғимаратына әуе соққысын жасағанын растайтын видео жариялады. Салдарынан 7 адам ауыр жараланған, арасында 11 жастағы бала да бар. Осы оқиғаға қатысты пікір білдірген Зеленский, басқыншылар жау ретінде мәдениет пен білімді, адамгершілікті нысанаға алып, оларға қарсы зымыран мен бомба қолдануға келгенде мәрттік танытып жатыр. Не деген ақмақтық деді. Пәкістандағы диқандар аптап ыстық кесірінен егін қурап кетті деп дабыл қағуда. Бұл елде ауа температурасы 50 градусқа дейін көтерілген. Су қоймаларында, егістік алқаптарында су тапшы. Шаруалар ыстықтан күріш шықпай қалған соң қауын өсіруге кіріскен. Жан сақтау үшін елдің солтүстігіне қарай көшіп кеткендер де бар. Синоптиктер аптаның ерте басталуын климаттың өзгеруімен байланыстырады. Салдарынан күзде жеміс-жидек пен дәнді дақыл көлемі әдеттегіден бірнеше есе кем болып, азық-түлік бағасы аспандайтыны сөзсіз. Осы аптада Техас штатындағы Тейлор округін алапат өрт шарпыды. Қызыл жалын 28 шаршы шақырым аумақты жайпады. Тейлор округіндегі өрт сөндіру бөлімі 60 баспананың өртенгенін хабарлады. Ұлттық метеорологиялық қызмет алдағы уақытта тағы 16 округте орман өрті болуы мүмкін деп ескерту жасады. Швейцарияда көлемі жағынан екінші орындағы әуежай өрт салдарынан жұмысын тоқтатуға мәжбүр болды. Кешелі бері жан жақтан келген ұшақтар қонатын жер таппай, айнала ұшып әуреге түсті. Өрт әуежайға жақын маңда орналасқан баспанаға мұқтаж азаматтарда қабылдау орталығынан шыққан. Бүгінде өрт сөндірілген, зардап шеккендер жайлы ақпарат жарияланбады. Я келесі апта Эльвира. Елімізде де күн райы қатты ысиды деген болжамдар айтылып жатыр. 28 градусқа дейін көтеріледі екен. Иә, бұл айдың соңына дейін аптап ыстық болады деген сөз емес, жауын шашын да болады деп жатыр. Қалай дегенмен де әлемде, елімізде де қандай ауа райы болмасын, бәріміз дін аман болайық. Сау болыңыздар, қымбатты көрермен.